Танымал туристік компанияға алданып қалдық. Қандай компания? Хан Тревел компаниясы деді, 24 күні Алматыдан шығады деді. Ақыр соңында ұштыңыздар ма, ұшпадыңыздар ма? Ұшпадық. Ақша қайтарылды ма? Ақша қайтарылған жоқ. Таргетке шығарды ол кісілер, мен рекламамды сөйтіп. Айтқам, звонып, ана өшіріп тастаңыздар деп, адамдар алдап жатыр деген естідім. Дәл осы турфирмаға, дәл осы ерлі зайыптыға 50 миллионға алданған кейіпкеріміз бар. 1 миллион 200, 1 миллион 700 мың, 624 мың, 700 мың. Барлығы 50 миллион теңге. Оның барлығы сіздің қаражат па? Мамам үй алайын деп жатқан. Оның ақшасын алдым да. Сал жүрдім. Жалпы адвокат жалдап бердіңіздер осы іске қатысты? Жалдадым, иә. Нұрсұлтан Орынбаевқа түстік. Жаңағы Нұрсұлтан екеуінің әңгімесінен ешқандай бартерге келіспейтінен, бірақ сізге келісіптім дегенді естіп қалған. Нұрсұлтанға бартерге путевка берген бе? Иә. Диана? Иә. Кім ол Нұрсұлтан деген? Сіздің шәкіртіңіз ғой. Аударылған сома 250 мың теңге. Атағы жер жарған туристік компанияға алданған жұрт көремізден көмек сұрайды. Айтуларынша, қыруар ақшаны қалтасына басқан агенттік клиенттерін шетелге жібермек түгілі қаражаттарын қайтарып бермеген. Ең сорақысы, мыңдаған оқырманды саяхаттауға шақырған әлгі компания әлі де жұмыс істеп келеді. Басшысының үстінен қылмыстық іс қозғалған агенттіктің жұмысы заңды ма? Малайзияда жүрген бизнес вумен алданғандардың ақшасын қайтарып бере ме? Көреміз. Жұбанышевтар әулетінің қуанышында түсірілген кадр. Ата-аналары зейнетке шыққан соң балалары құрмет көрсетіп Дубайға саяхат сыйлаған. Алайда сапарға шығар күні travel компания Жұбанышевтарға жолдама берудің орнына түрлі сылтау айтып, ақыр соңы сан соқтырып кеткен көрінеді. Сол күні, сол 24 күні біз уже таңға 3-те ма мінуіміз керек болған самолетке, сонымен Алматыға жеттік кешкі 8-дерде. Сөйтіп оған звондап едім. Тәте, кешіріңізші, осындай не болып тұр, проблема болып тұр, бізде билетпен кішкене күте тұрыңыздар деді, бірақ ұшасыздар әбзетіне деді. Сонымен мен қыздарым уайымдап звондай бастады, сөйтсе бір қызыма осындай Мальдивыда жүредік, сол жақта телефон суға түсіріп алдым деп айтыпты, бір қызыма тағы басқаша бірдеңке айтқан. Телефонын суға түсіріп алған компанияның басшысы Жұбанышевтарға жолдаманың ақшасын қайтарып бермеген. Ал Инстаграм парақшаларына күнде көз қызығарлық сториздер салып, жарнамалық бейнероликтер жүктеп жүр. Сіздер жаяу жүрмейсіздер, біз өзіміздің автокөлігімізбен сіздерді Дубайдың ең керемет жерін аралатып боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Турагенттіктің қараша халықтың сеніміне кіріп, қыруар қаржыны қалталарына басқаны рас па? Аталған ұйымның қақпанына түскен тағы қанша адам бар? Бүгін көреміз. Зейнетке шығып, Дубайда демалмақшы болған Жеңіскүл Соқашеваны студияға шақырамыз. Жеңіскүл апай, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Амансыз ба? Сәлеметсіздер. Зейнет, жасыңыз құтты болсын. Рахмет. Жолдасым шыққан. Жолдасыңыз шықты ма? Жолдасым шыққан. Жолдасыңызға дұғай-дұғай сәлем айтыңыз. Жолдаманы ерлі зайып ретінде сізге де берді ғой ол қыз? Менің атыма договор, менің атыма жазылған екен. Ол қыздарымыз сол бізге жаңа тосын сый қылып жасап берген ғой, біз оны білген жоқпыз. Енді сұрақ, бұл қандай компания? Хан Тревел компаниясы деді, 24 күні Алматыдан шығады деді. Ақыр соңында ұштыңыздар ма, ұшпадыңыздар ма? Ұшпадық. Ақша қайтарылды ма? Ақша қайтарылған жоқ. Турагенттік туралы зерттеген едік, қандай турагенттік? Экранға зер салыңыздар. Ал біз Таиландтың самый хитовый жеріне келдік, ол жолбарыстармен фото. В общем, 16 минутқа, қанша? 1000 бат, ол теңгемен алғанда 13 мың теңге. Бір фото, еще полный үшін бір алып шығасыздар. Ал бізбен бірге көріңіздер, жүріңіздер. Бізбен бірге көріңіздер, қорқыныш болып тұр, бірақ қатты прям. Давайте кеттік. Ерсұлтан мен оның келіншегі Диана Тұраш жиі саяхаттап қана қоймай, өзгелерді де шартарапты шарлауға шақырады. Travel агенттігіміз арзан, әрі қол жетімді саяхаттарды ұйымдастыра алады деп бұқараға жар салған. Байқағанымызда ерлі зайыпты туристік компанияның қызметін әлемнің әр бұрышынан жарнамалап, елді қызықтырады. Мәселен, бірде Куала-Лумпурдан, тағы бірде Дубайдан сәлем жолдайды.
Құрметті оқырмандар, біз бүгін Азия турымыздың үшінші мемлекеті Куала-Лампурдағы алғашқы локациямызға келдік. Ол локацияның аты? Бату Кевис. Ашық дерек көзінен тапқан ақпаратқа сүйінсек, агенттік алғашында хан атауымен жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, өз жұмысын 2022 жылдың мамыр айында бастайды. Ал 2023 жылы хан тревел тур агенттігі ретінде ресми лицензиясын алған. Басшысы Тұраш Ерсұлтан Нұржанұлы. Аталған ұйым Шымкент қаласы Тұран ауданында орын тепкен. 5 қызметкері бар агенттік қараша халыққа ғана емес, мемлекетке де қарыз көрінеді. Азия турымыздың 4-ші потогымен бүгін Малайзия елінің керемет праздигіне тұспа-тұс келдік. Ол праздник? Ол праздник Малайзия елінің тәуелсіздігін алған күн. Аталған компания әлемнің 8 еліне саяхат ұйымдастырады. Атап айтсақ, Біріккен Араб әмірліктері, Малайзия, Таиланд, Түркия, Индонезия, Грузия, Мальдив аралдары. Тіпті туристерді Сауд Арабиясына да жібереді. Хан Тревел агенттігі саяхат кестесін әдетте әлеуметтік желіде жарнамалайды. Бүгінде 21 мыңнан астам оқырманы бар парақшасына осы күнге дейін 102 пост жариялапты. Жазбаларын 72 мыңға жуық адам тамашылап үлгірген. Пікірлерден аңғарғанымыздай, агенттіктің жұмысына алғысын жаудырғандар да жоқ емес. Алайда ұйымның жұмысына наразылық танытқандардың да қарасы көп. 1 300 000-ға алдандық. Тур да жоқ, ақша да жоқ. Хан Тревел пікірлер жазатын жерін жауып тастаған. Мен де алдандым 980 мың теңге. Қызыңыз компанияның есеп шотына ақша аударған ба? Аударған. Қандай компанияның есеп шотына? Хан Тревел деді ғой. Сол Хан Тревелге. А, жаңа не деп өзі айтты, мен оны анығын білмейді екен. Анығын біз білдік. Құрметті заңгерлер, экранға зер салыңыздар. Дұрыс па, дұрыс емес пе бұл жағдай? Бұл Жұбанышевтардан Дубайға саяхат үшін төлем жасағанын айғақтайтын түбіртек. Алайда 10 күн бойы сапардың қыр-сырын түсіндірген Хан Тревел турдың ақысын өз есеп шоттарына емес, Алматы атты мүлдем беймәлім компанияға жіберуін сұрапты. Мен Хан Тревел компаниясына клиент алған кезде, маған Алматы деген типіден шотына оплата жіберді. Мен 480 мың сол шотына оплатаға жібердім. Бірақ мен ол Анықтағанымыздай түбіртекте көрсетілген Алматы жеке кәсібі бүгінде атауын әділет деп өзгертіп үлгеріпті. Мекен жайы Алматы облысы, Еңбекші Қазақ ауданы, Қызылжар ауылында тіркелген. Ұйымды бақыт әділет бақытұлы басқаратын көрінеді. Тілшіміз аты аталған азаматқа хабарласып, істің мән жайын сұрастырды. Мен етім бойынша Диана деген қыз тұсты папрасетті дебестірмізші деп. Диана Тұраш деген қыз ба? Диана Тұраш деген, иә. А қайдан танысыз ол кісімен? Ол мені әйелімнің подружкасы болады. Дәл осылай әңгімесін қысқа қайырған әділет бақытұлы телефон тұтқасын әйеліне ұстата салды. Келіншегі де бұл істен бейхабар емес екен. Бізде жүріп тұрған ипі бар, қазіргі біз офисында жұмыс жасайтын өзіміздің ипімізде рассрочка қосылған. И мен Диананы нормально танитын болғандықтан жағдай рассрочкаға алғысы келген бір 2-3 клиенті болды, соларды маған өткізіп беруін сұрады. И мен без задних мыслей, конечно, оларды өткізіп бердім. Оказывается, вот осындай қазір соның артында шум көтеріліп жатыр. Ең қызығы жеке кәсіптерінің атауын жиі ауыстырып, саяхатшыларға тур ақысын әр түрлі компанияның есеп шотына жіберуін сұрайтын ұйым өз қызметтерін адал атқарып жатқанына сенімді. Мұны Инстаграмдағы мына жазбалары дәлелдейді. Кешіріңіз, сіздерге сенуге болады ғой, алдап кетпейсіздер ғой мені. Сіздерге сеніп, сұрап жіберіп отырмын. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бізде мөр бар, барлығы заңды. Сенім артсаңыздар болады. Дұрыс емес. Біріншіден Хан Тревел ағылшын тілінде жазылып тұр, печатінде орысша жазылып, кириллицамен жазылып тұр. Фискальный чекте әділет ол Хан Тревелде шығу керек, адресі және номер договор жазу керек. Сонда құқықтарыңыз қорғай аласыздар. Ана істеген әрекеттің бәрі дұрыс емес. Бұл заңды белшесінен басу ма?
заңды дұрыс емес, это мошенничество. Атышулы туркомпания жауапқа тартылама. Агенттікті жарнамалаған танымал адамдардың шындығы қандай? Шағын жарнамадан кейін көреміз. Шартарапты шарлаймыз деп едік, алдап кетті. Осылай деп редакциямыздан бір топ адам көмек сұрап, тіпті олардың арасында шетел азаматтарды бар. Жайлы қонақ үй мен жақсы бағадағы ұшақ билеттерін ұсынған агенттік клиенттерін шетелге де жібермеген, ақшаларын да қайтарып бермеген көрінеді. Қазақстандық компанияға алданған қырғыз азаматының шындығын тыңдайық. Өзім Қырғызстандан болам. Бұл Хан Тревел компаниясын мен Инстаграмдан таптым. Хан Тревел компаниясы менен біз 4 елге там получается сколько? 12-13 күн деген. Да, турды өзім сатып алдым, өз ақшам менен. Получается, как мен Қырғызстанда жашағандан кейін, я через обменку оплатила, попросила, получается. Вот таким образом оплатила, через Казби. Толығырақ білу үшін студияға Қырғызстаннан келген Рахат Качибекованы шақырамын. Рахат ханым, Алматыға қош келдіңіз. Алматы ба. Қырғызстанның қай қаласынан боласыз? Талас. Сонымен сіз қай елдерге бару керек болғансыз саяхатпен? 4 елге. Малайзия, Мальдивы и Куала-Лумпур деп. Бонус деп, это Дубай. Мұның барлығы қанша сома тұрады екен? 600 мың теңгеге алдым. Мүмкін бе осы 4 елге 600 мың теңге? Таргет рекламадан қайта-қайта шығып жатты, и туристер бізге жазды сол кезде, осындай баға мүмкін бе? Біз қаншама туристерге алданып қалмаңыздар осы мәселеден, ондай баға жоқ. Сонымен 4 елге бара алдыңыз ба? Нет, барған жоқ. Ақша қайтты ма? Нет. Әлеуметтік желі арқылы дәл осылай клиенттерін жинаған ғой. Және блогерлерде жарнамалаған екен, соның бірі толығырақ сюжетте. Соңғы жылдары кез келген қызмет түрін блогерлердің көмегімен жарнамалап, пайда табу сәнге айналды. Хан Тревел компаниясы да осы маркетингтік тәсілді өз пайдасына жаратыпты. Ұйымның мақтауын асырғандардың бірі миллион командасының әзілкеші блогер Мансар Орынхан. Сәлем достар, бұл Мансар Миллион. Дәл қазір Абу-Даби қаласындамын. Осыған дейін 6 күн Дубай қаласында қыдырған болатынмын. Ол жақта керемет жағалауға бардық. Сафариге бардық, сонымен қатар керемет яхты болды. Сол эмоцияға толы күндерді сыйлаған үшін Хан Тревел компаниясына шын жүректен алғыс білдіремін. Көреміз тілшісі әлеуметтік желіде аталған компанияның шашпауын көтерген Мансар Орынханмен кездесіп, істің мән жайын анықтады. Негізі сол қыста Дубайға барам деп өзім жоспар қойып жүрген болатынмын. Инстаграмнан іздеген ғой, парақшалар қандай тревелмен барсам болады деп. Сол кезде Хан Тревел деген сол тоже маған жазған екен. Көп жазған маған, сөйтіп бізбен барыңыз, бартерге анау-мынау деп. Содан кейін жарайды деп келісіп бартерге барғанмын ғой кісілермен. Бәрі кәдімгі довольны барып, довольны қайттық, бірақ келгеннен кейін, бір айдан кейін келіскен болатынбыз олармен. Сол кезде ғана реклама жасалынады, болды деп. Дубайда тегін демалып, осы үшін компанияның қызметін жарнамалап келген атақты әзілкеш, елге келген соң тревел компания жайлы кереғар пікірлер ести бастадым дейді. Шу шыққан соң өзі түскен видеоларды өшіруді талап етіпті. Келгеннен кейін бір айдан кейін ба таргетке шығарды ол кісілер мен рекламамды, сөйтіп айтқам звондап, ана өшіріп тастаңыздар деп. Кейін өшіріп тастапты. Содан кейін қашан осы жақында естідім ғой сондай ситуациялардың болып жатқанын, адамдарды алдап жатыр дегенді естідім. Міне бұл Мансардың пікірі. Сонымен Рахат ханым, сіз ақшаңызды сұрап Дианаға жазыпсыз ғой. Да. Хат алмасу үзінді бар екен. Экранға зер салыңыздар. Диана ханым, ақшамды қашан қайтарасыз? Сол күнді күтейін, болмаса ақшамды қайтармасаңдар елшілікке жазамын. Ақшаны 15 жұмыс күнінің ішінде қайтарамыз. Билет қайда? Келісім шарт қайда? Тур қайда? Сіз өзіңіз бастарттыңыз. Енді ақшаның қайтқанын күтіңіз. Бұл өзгелердің ақшасын қалтаңызға басудың амалы ма? Мен ақшаңыз қайтарылады дедім. Күтіңіз. Қанша күту керек? 2 ай болды, ақшам әлі қайтқан жоқ. Нақты күнін айт, жауап бер. Бағдат мырза, алаяқтықтың белгілері бар ма? Әрине бар. Нақтырақ айтыңызшы. 4 белгі бар. Мәселен кей? Бұлардың істегендері заңға қайшы. Ол жәбірленушілердің құқығына қайшы келіп тұр. Олардың істеген әрекеттерінен кінәлілік бар. Және оған жазаланушылық көрсетілген.
блогер оны білмейді, он мен халқым алдансын деп бармайды, алдансын деп реклама салмайды. Мен соны сізге айтқым келіп тұрды, да, Қазақстанның блогерлары ондай бар шығар, может быть. Мен көпке топырақ шашпаймын, но Қазақстанның блогерларын жаман қылып көріп қалмаңыз. Үстінен іс қозғалған тур агенттіктің басшысы шын мәнінде кім? Бірде елді шетел аралауға шақырып, енді бірде инвестор болуды ұсынатын бизнес-вумен қазір қайда? Жарнамадан кейін көреміз. Шетелге бару үшін тур сатып ал, баю үшін компаниямның акционері бол. Осылай деп әлеуметтік желіге жарнамалық бейне роликтер салған Диана Турашқа шағымданған жұрттың санында есеп жоқ. Бәрі дерлік келіншекке берген ақшамызды қайтара алмай жүрміз дейді. Алданғандардың арызы сотқа жете ме? Бизнес-вумен әлемнің қай бұрышында жүр? Көреміз. Апамның жағдайы 480 мың. Рахаттың жағдайы 600 мың. Бірақ дәл осы тур фирмаға, дәл осы ерлі зайыптыға 50 миллионға алданған кейіпкеріміз бар. Ой, экранға зер салыңыз. Мен өзім сізге қай түсіндірем, сенбейтін шығарсыз, гипноза болғандай чувствода болдым өзімше. Ол менен ақша сұрайды, мен оған жоқ деп айта алмаймын. Тек қана сұраса болды, я деп тауып беретінмін. Барлығын санағанда пайдасыз нақты 50 миллион. Екеуміз Алматыда кездескен кезде акция аркасын барлығын шығарып есептеп 50 миллион деп нотариус арқылы договорға отырдық. Студияға Айдана Махмутованы шақырамын. Айдана, қош келдіңіз. Саламатсыздар. Диана мен құрбы болдыңыздар ма? Иә. Yeah. Қалай таныссыздар? 2021 жылы жолдасым шот арест болған тұғын. Ол жаңа Инстаграмда арест шешем, юристпін деп солай салғаннан кейін. Заңгер ме, Диана? Иә. Yeah. Бас аяғы қанша қарыз сізге? Қазір енді мен одан алған заттарымды шегерген кезде 34 миллион қалды. Демек, сіз тур компанияға алданған жоқсыз ғой? Жоқ, компанияға емес, Диананың өзіне алданып отырмын. Қалайша алданып отырсыз, осыны айтыңызшы? Яғни біз ұзақ жылдар бойы жаңағыдай құрбы болып араластық. Сосын 2023 жылы декабр айынан бастап ол жаңағы алтынға инвестор бол деп айтты. Алтынға инвестор болды? Алтынға инвестор болды. Демек, 50 миллионды сіз алтынға құйдыңыз ба? Барлығын емес. Алтын бар, сосын тағы декретницалар бар. Сосын тағы да не? Кілемімді алды мен ең соңғы. Мен кілем бизнесім бар тұғын, ең соңғы кілем бизнесімді алды. Түбіртіктер бар екен? Иә. Yeah. Әрбір аударымның. Бұл енді дәлелмен дәйек қой, экранға зер салыңыздар. 600 мың, 850 мың, 800 мың, 1 миллион 500 мың, 1 миллион 400 мың, 800 мың, 400 мың, 1 миллион 350 мың, 1 миллион 400 мың, 1 миллион 709 мың, 975, 2 миллион, 1 миллион 490 мың, 786 мың, 500, 780 мың. 1 миллион 800, 909 мың 500, 200 мың, 2 миллион 546 мың, 2 миллион 333 мың, 2 миллион 600 мың, 432 мың 500, 1 миллион 700 мың, 2 миллион 500 мың, 1 миллион 200, 1 миллион 700 мың, 624 мың, 700 мың, барлығы 50 миллион теңге. Оның барлығы сіздің қаражат па? Мен өз мамам үй алайын деп жатқан, оның ақшасын алдым да, салып жүрдім. Енді одан бөлінгіміз кірген ғой. Сәл осыншама енді бола ма? Енді алданып қалдым, иә. Заңгерлермен ақылдасып, ондай болмады ма? 50 миллионы бар адамда заңгерге 10 мың теңге табылмады ма кеңесін жазылуға? Жоқ, мен заңгерлермен сөйлестім, бірақ маған айтты, нотариустың уақыты бітсін деді. Ерғанат деген атауды көріп қалдық, иә? Султан. Аударым. Ерсұлтан ба? Ерсұлтан деген есімді көрдім. Жолдасы. Кеу. Жолдасы? Меруерт деген кім? Меруерт деген өзінің бөлесі. Туыстарына да аударыңыз ба? Диананың бөлесі, иә. Жаңа айттыңыз ғой, 50 миллион аудардым, бірақ қазір 34 миллион қарыз деп. Иә. Ар жағындасың қалай құтылды? Өзінің жеке меншік емес, Базар.com-ға қарасты шағын столовый бар. Қай жерде? Шымкент қаласында. Соны берді ме сізге? Соны берді. Сосын жаңағындай котлованнан деп 6 миллион теңге құйған екен өздері. Котлованнан үйге деп құяды ғой. Соны берді, екеуін берді. Жаңағы жекеменшік емес, қалай береді сізге жекеменшік? Базар.com-дағыны мысалы қараңыз, одан қолға келісімшарт арқылы сатылады да ол. И Базар.com-ға жаңағы біз ай сайын 70 мың теңге аренда. Келісімшарт сізбен жасалды ма? Келісімшартпен жасалды. Бұл дұрыс емес. Документ бар. Ана Базар.com деп тұрған базардағы бір столовый ма, немене? Иә, базардағы столовый. Ол дейтін ана кісінің атында емес, АК.
а жердің актісі болу керек, соны құрылыс тұр ғой, соны атында болу керек, ол кісінің атында емес, ол сізге құтылған жоқ. Кез келген уақытта Базарком сізбен келісім шартты бұзып, өзге арендаторды шақырала ма? Жоқ, олай емес. Мен өзім арендаторды шақырып келіп, осы адамға мен сатып жатырмын деп сата аламын. Сатамайсыз. Олай емес. Бұл жерде базардың бәрі жері бір адам иесі. Ол сізбен келісімшартқа сізге аренда береді, сіз субарендаға бере аласыз оны. А бірақ ол договордың ішінде обязательно олар жазып қояды. Оны мен өткенмін. Ол жерде жазып қояды. Односторонний порядке имеет жалға берген адам расторган деп. Сізбен кез келген уақытта расторган ете алады ол. Демек, Диана Айдананы тағы бір мәрте алдап соғып отыр. Тағы бір мәрте алдап отыр. Алдап тұр. Қазір базар жабылып қалса, болды, ана мүліксіздік емес. 50 миллион теңге бердіңіз ғой. Осы бір ақшаны кері қарай қайтара алмай жүргеніңізге қанша уақыт болды? Апрель айынан бастап. Сәуірден бастап. Ананыздың үйі не болды? Алған жоқ? Денсаулығы қалай, бәрі дұрыс па? Полицияға арыз жазған шығарсыз. Жаздым, бірақ нотариустың уақыты бітпейінше бұл сіздің ісіңіз тіркелмейді деп қайтарып жіберді мені. Нотариус уақыты қашан бітеді екен? Октябрь айында. Қандай нотариус? Алматыда біз нотариусқа барып, осынша мен қарызбын осы қызға деп нотариус арқылы маған қағаз жазып берді. Мен жаңа 4 рет бұны іздеп келдім Алматыға, таппадым, 4-ші рет зорға таптым, өзі берген жоқ. Заем жасадыңыздар ма? Договор заем жасадым. Ёлки-палки. Алматыға мен келген кезде мен саған договор заем берейін, немесе менің адвокатым бар сол арқылы. Демек, сол бір нотариустың күні бітпейінше сізден полиция арыз алмай ма? Жоқ. Руслан, былай ғой, мәміле ол жерде жазылып тұр. Осындай күні мен саған қарызыңды қайтарып беремін, көке дейді. Егер көкесі қайтармаса ше? Қайтармаса сен сотқа барасың, болды. Яғни бұл сіз өз өзіңізге қылмыстық болып тұрған фактіні сіз азаматтық қып жіберіп тұрсыз. Ол сізге әдейі жасап тұр ол. Бағанан бері Диана деп неше мәрте айттық. Сол бір келіншекпен жақынырақ танысайықшы. Сюжет бар екен, экранға зер салыңыздар. Мен Тұраш Диана, осы заң саласының эксперт маманымын, 2 жылдық тәжірибем бар, және де бұдан басқа бірнеше бизнестің басын ұстап отырған қарапайым ауылдың келінімін. Диана Тұраш өзін заң саласындағы экспертпін деп таныстырады. Әлеуметтік желіде белсенді әйел жеке кәсібі бар екенін де жасырмайды. Баламның атына байланыстырып қойған бизнестерім ол біріншісі авторлық тур агенттік Хан Тревел, екіншісі Хан дәмханасы, яғни кафешкамыз бар, соның да атын Хан деп қойған болатынбыз. Диананың айналыспайтын ісі жоқ дерсіз. Өйткені ол кәсіп жүргізіп қана қоймай, кәсіпкер боламын деген адамдарды оқытып, ақша табудың жолын үйрететін көрінеді. Жалпы қараңызда тур агенттің плюстары өте көп. Мысалға, біреулер шетелге шығу үшін жұмыс жасайтын болса, сіздер шетелге жүріп ақ өзіңіздің алғашқы миллиондарыңызды таңбаластыр. Дәл мен сияқты. Адамдарға миллиондап ақша табудың жолын үйретіп жүрген Диана Тұраш кірістер комитетінің мәліметінше 2 азаматқа 6 миллион 518 500 теңге, мемлекеттік бюджетке 147 680 теңге қарыз. Борышкер Тұраш Диана Әуесханқызы. Берешек 3 миллион 754 750 теңгені құрайды. Борышкер Тұраш Диана Әуесханқызы. Берешек 2 миллион 763 мың 750 теңгені құрайды. Бірнеше кәсіпті дөңгелетіп отырса да халыққа қарыз келіншекпен байланысқа шықтық. Диана Тұраш өзім алаяқтарға алданып қалдым дейді. Алайда кімге, қашан, қалай алданғанын айтудан бас тартты. Шағымданған туристер ісімнің алға басуына кедергі келтіріп жатыр деп мұның шақты. Бір қызығы, көремізден көмек сұрап келген Айдана Махмутоваға байланысты ақпаратпен бөлісті. Негізі ол Айдана дегенмен біз келісім бойынша октябрь айына дейін делінген. Бірақ октябрь айына дейін күтпей, олар бізді жалпы заң бойынша, заңнан бөлек бізді көшенің адамдары, яғни менің жолдасымды келіп, бопсалап, қорқытып, барлық дүние мүлкімізді өзіміздің келісіміміз, яғни қорқытып, бізден өз атына жаздырып алған болатын. Кәсіпкерге 9,5 миллион теңгесін берген келіншектің шындығы қандай? Сал баланы тәрбиелеп отырған ана ақшасын қайтара ала ма? Аздаған жарнамадан соң жалғастырамыз. Атақты бизнес-вумен серіктес боламыз деп көк тиынсыз қалдық.
Осылай деген бір топ келіншек шымкенттік кәсіпкер Диана Тұрашқа алданғандарын айтады. Мәселен, бес баланың анасы Олдананың сөзіне сенсек, Қытайдан тауар тасимын деген Дианаға 8 миллионға жуық ақша берген. Ал Айдана Махмутова 50 миллионымды қайтар алмай жүрмін дейді. Қыруар ақшаны қалтасына басқан келіншек туралы не белгілі? Оның бұрынғы жұмысшылары бизнес вумен жайлы қандай ақпаратпен бөлісті? Көреміз. 480 мың, 600 мың, 34 миллион дәл қазір және 9,5 миллион теңгеге алданған тағы бір келіншек бар екен. Экранға зер салайық. Қолына ойыншық ұстамайды, ештеңе істемейді, су шамайды, тамақ шайнап жей алмайды, через блендер бәрі. Сал ауруына шалдыққан 3 жастағы қыздың анасы Ұлдана Данылыбаева Диана Тұрашқа берген 9,5 миллион теңгесін қайтара алмай жүр. Ол Диана мен осыдан бір жыл бұрын Қытайдан тауар алдырмақ болған атақты Айс Мұратованың чатында таныстық дейді. Айстың үстінен қылмыстық іс қозғалғаннан соң Диана өз қызметін Ұлданаға ұсынған көрінеді. Өзім алып келем деді, дәл сөйтіп айтты. Қалай алып келесің деп едім, менің Қытайда таныстарым бар, договорым бар, бір екі айда кіргізем мен деді. Дәл солай айтты. Мә, сіз қиын жағдайда қалып кеттіңіз ғой, ұрынып қалдыңыз ғой, мен маған берсеңіз заказ, мен сізге көмектесем, кіргізіп беремін деп. Солай өзі шықты маған звондап. Договорым бар деді. Если хотите, мен сізбен договорға отыра аламын деді, нотариально деді. Давай онда мен сөйтіп отырайын сенімен договорға деген кезде 700 мың сұрады. Әй, қой, ондай менің ақшам жоқ дедім, 700 мың беретін дедім. Договорға отыру үшін сен маған 700 мың теңге бересің деді. Договорға отырмай әкеп бере салшы дедім, сосын сен келім ғой енді. Келіншек Қытайдан тауар тасимын деген Диананың сөзіне сеніп, оған 7 миллион 800 мың теңге аударған. Онысымен қоса Ұлдана 1 миллион 700 мың теңге қарызға беріп, ақшасын наурыз айында пайызбен қайтарып аламын деп Дианамен келісімге отырады. Алайда ақша қайтарудың қамын ұмытқан Хан Тревелдің басшысы Ұлданаға инвестор болуға ұсыныс жасайды. Сөйтіп үйіме кіріп танысып, балашаға сол кезде көрді, что мен қызымның ерекше екен. Әпшесінің осындай қызыңыз бар екен ғой деп сол кезде маған осылай не қылып предложение берді, менің турагентствам инвестор болсаңызшы деп, көмектесейін сізге, қызыңызды лечениеге апарыңыз, Ташкент онша емес қой, ақшаны көбейтіңіз, мен сізді даже Турцияға жіберем, менің қолымда ғой турагентства деп. Басымды олады ғой, соған сендім ғой, ой жақсы болды ғой, мен ақшамды саған бере берейін, сен де көбейе берсін, көктем жақындағанда мен лечениеге кетейін деп. Уже көктем болды, март айынан бастап мен сұрай бастадым ғой. Түркиядағы ем тұрмақ өз ақшасын қайтара алмай жүрген Ұлдана қарызын сұрап мезі болған. Ақшасын сұраған жандарға Диананың 40 өтірігі дайын тұрады дейді. Мә, группада айтатын, WhatsApp айтатын сол ғой, көп балам түсіп қалды, байым ұрып тастады, больницада жатыр, мамам больницада жатыр, бір күні жіберіпті, менде онкология. Онкология деген кезде уже мен неғылдым, көшіп бәрі өтірік, айс, сөйтіп істеп еді, лейкемиям деген сияқты, дәл бұны соны істеп отыр. Дианаға 9,5 миллион теңге беріп, әлі де қайтара алмай жүрмін деген кейіпкер бар. Көрдіңіздер, студияға Ұлдана Данылыбаеваны шақырамын. Саламатсыз ба, Ұлдана ханым, амансыз ба? Қызыңыз қалай, жақсы ма? Шүкір. Өсіп жатыр ма? Сонымен 9,5 миллион теңге бердіңіз. Иә. Yeah. Келісім шарт бар ма? Жоқ. Келісім шартсыз. Келісім шарт деп кейін берілді, қол қатты. Ақшаны қалай аудардыңыз? Аударым арқылы ма? Иә, yeah, Каспийіне. Ерсұлтанның шотына. Күйеуіне демек, иә? Иә. Мақсат қандай болды аударғандағы? Қытайдан зат әкеп беремін деп. Өзіңіз Айс Мұратоваға алдандыңыз оған дейін? Одан кейін, алдында, иә. Сомасы қанша? Айсқа ма? Миллион 200. Миллион 200. Аузыңыз бір рет күйіпті, неге өрлеп ішпедіңіз енді? Көрейінші дедім заказ беріп. Пробаға заказ бердім. Стиралка мен газ заказ бердім. Сосын? Біріншіде басқа заказ бермеймін, осыны көремін деп. Үш айда кіргізіп беремін деді, бір жарым айда әкелді. Сенімге кірді? Иә, үйіне бардым, шақырды. Кәдімгідей стиралка, 250 мың тұратын газ. Міне менің затым осындай да келеді. Мен сізге айыс емеспін, әкеп беремін деді. Сосын екінші рет қанша бердіңіз? Одан кейін почистам кете берді ғой, ақша сала бердік. Тоқы тері алданғаныңызды қашан түсіндіңіз? Март айында. Демек наурыз айынан бері ақшаңызды қайтара алмай жүрсіз ғой? Қайтара алмай жүрмін. Бірақ қайтарам дей ме? Байланысқа шығып жүрген
қазір мені блокқа салып тұстаған. Март айына дейін мен күттім, март айында болмағасын жаздым заявлене. Үйіне, офисына бардыңыз ба жалпы іздеп? Бардым офисына. Офисына барсаңыз кім бар екен? Офисына бардым, үйіне бардым, офисы бар екен, тұраген сайын айналысады екен. Асхана алдым деп, асханасын ашылуына шақырды. Енді ойладым енді, бизнесмен айналысатын қыз деп. Сіз барған мекен жайға, яғни офисына бізде бардық, және үйіне де соқтық. Одан не шыққанын көрейікші экраннан. Бұл Диана Трошның үйі мекен? Что? Диана Трошның үйі мекен? Не дейді? Диана Трошның үйі ма? Жоқ. Сіздер туыстарысыз ба, квартирансыздар ма? Квартирант. Сол кісіден ба? Ау. Сол Диана Троштан аласыздар ма квартираны? Білмедім. Әпсе келіншісі? Диана Трош деген кісі таныс па сізге? Жоқ, таныс емес. Ерсултан Трош деген? Жоқ. Сіз квартира жалдап отырсыз, я? Квартирансыз ғой? Yeah. А хозяиндар кім? Так, Саудат деген өзбечка. А, ол кісі жақында алып па, әлде бұрыннан тұрасыздар ма сіздер? Бұрыннан квартира өткізеді ол кісілер. А сіздер қанша уақыт тұрасыздар? Бір ай болды. Диана Тұраштың мекен жайына барып табалмаған соң, Хан Тревел компаниясының парақшасында белгіленген кенсеге бардық. Алайда Асанбай Асқаров 38 мекен жайында туристік агенттіктің есі де шықпады. Үш қабатты ғимаратты қанша араласақ та, Хан Тревел деген бірде-бір жазу таппадық. Мына видеода көрсетілген логотиптің ізі де жоқ. Сондықтан ғимаратты жалға беретін кәсіпкермен байланысып көрдік. Ерсултан Тұраш деген кісімен келісім шартқа отырып бедіңіз? Иә, былтыр 2023 жылдың октябрь айында ол кісімен ресми отырдық келісім шартқа. 2023-тің 31 декабріне дейін ол несін төлеп келді, арендасын. Ешқандай проблема болған жоқ, мұнай услуга барлығын төлеп отырды. Осы жылдың басынан бастап олар кетіп қалды, хабар бермей, телефон звондасын көтерген жоқ. Қарыздары болатын. Қанша ай бойы сізге төлемеді? 1-2 ай көлемінде. Мартта хабарласқан кезінде олар телефон көтермеді, офисіне барсақ постоянно жабылып тұрады. Әлі күнге дейін сізге ақшасын қайтармады ма аренданың? Жоқ, хабарласқан телефон мен бұзауы керетеді сізді ма, әлі білмеймін. Ұлдана, Диананың үстінен ар жаздыңыз ба? Жаздым. Төрт рет жаздым. Төртеуінде жауап тастады. Қылмыстық іс жоқ. Сотқа бардым. Қылмыстың құрамы жоқ дейме? Құрамы жоқ. Жалғыз жаздыңыз ба, әлде заңгер бар ма сізде? Төрт рет жалғыз барып жаздым. Өтінішпен де жаздым. Абай аудандық прокуратураға да жаздым. Роман Беріковке. Одан да ответ келді, қылмыстық іс жоқ деп. Кейін жақында 6 қыз болып жиналып барып жаздық. Оны да жауап тастады. Алтауыңыздың адвокаттарыңыз болды ма? Жоқ, өзіміз бардық. Әне, көрдіңіз бе? Жалпы адвокат жалдап бердіңіздер осы іске қатысты? А, жалдадым, иә. Май айында. Мамыр айында? Иә. Енді заявление жаздым, түк шықпады. Өзіне былай шығам, блокқа салып тастайды, жауап бермейді. Енді не істеймін? Ақша алу керек енді одан. Сөйтіп адвокат іздедім. Содан? Ғабит Өмірбеков, болмаса кім, Нұрсұлтан Орынбаев. Осынан екеуін таңдап тұрып, білмеймін, Нұрсұлтан Орынбаевқа түстік. Келістік, енді сөйлестік. Осындай алдам қалдым. Көмектесіңізші, ары жазу керек, қылмыстық іс ашып беріңізші, жазасын алсын деп. Өйтіп, я, келістік енді ол кісімен. Ақшасын да аудардық. Қанша аудардыңыз? 250 мың аудардым. Одан кейін? Группа ашты, кірдік сол группаға. Группада кім болды мүшелер? Жалғыз мен емес. Төрт қыз болдық. Төрт алданған қыздар, иә? Төрт алданған қыз. Төрт қыз 250 мың аударды ма, әлде? Жоқ, мен өзім 250 аудардым. Олар да аударды ғой, демек? Олар да аударды. Қанша аударды? Ай, құдай. Тағы бір қыз бар, 1 700 000 алданған, ол 100 мың аударды. Қалғандары? Қалғандарының суммасы аз, 10%-тен аударды олар. Жақсы, сонымен ақыр соңында ісі не болды? Шешілді ме? Қолхат алып берді. Нұрсұлтан? Нұрсұлтан. Қандай қолхат алып берді? Жоқ, басында маған айтты, мен Шымкент қаласына келем. Ары жазамыз, сіз қызыңызды бір жайғастырып шығыңыз, қасымда болуыңыз керексіз деді. Я, мақұл, бәріне келістім. Диана Шымкентте ме деді? Жоқ, Алматыда жүр дедім. А онда жақсы болды, мен де Алматыдамын, Алматыдан кездесейік деді. Телефон номерін бердім. Кездескен қолхат алып берді. Қолхатты бізге жіберді. Міне сіздерге қолхат жазып бердім деп. 25 мамыр айына дейін миллион қайтарам деді. 42 25-ine дейін 7 800 000 қайтарам деп жазып берді. Қайтармайды. Қараңыз, енді 250 мың теңге заңгерге бердіңіз ғой. Бердім. Үмітті ақтады ма?
100 мың теңге алып берді Дианадан. 100 мың теңге алып берді? 4 ай, я 4 ай отырдық. Жұмысына көңіліңіз толды ма жалпы? Толған жоқ қой. Не себепті? Енді өзі басында арыз жазам деді. Жазбадық. Мен негізі былайынша басында айттым, егер сөйлес алсаңыз, зат болса затын алып берсін, ақша болса сотқа жеткізбе ақшасын берсін дедім. Сол Дианада жұмыс жасаған қыз сол жерде болды. И ол жаңағы Нұрсұлтан екеуінің әңгімесінен бартерге мен көбісіне ешқандай бартерге келіспейтінен, бірақ сізге келістім дегенді естіп қалған. Нұрсұлтанға бартерге путевка берген бе? Иә. Диана? Иә. Кім ол Нұрсұлтан деген? Нұрсұлтан деген. Қазір кім екенін экраннан көрейікші. Орынбеков деген кісі. Бүгін бізге қорқ. Сіздің шәкіртіңіз ғой? Аударылған сома 250 мың теңге. Қаражатты қабылдаған Нұрсұлтан О. Бұл Ұлдана Данылбаеваның адвокатқа ақша аударған түбіртегі. Түбіртекте көрсетілген Нұрсұлтан Орынбек әлеуметтік желіде қожайын лақабатымен танылған алаяқтарды әшкерлейтін блогер. Дианаға арызданушылардың мүддесін қорғаймын деп уәде берген заңгер инста парақшасына мынадай видео салған. Бұл бізде Диана Тұраш, Диана Тұраш ханым, Хан Тревел мәселесі, Қытайдан атсаяқ мәселесі бойынша да біраз маған шағымдар келіп түскен. Енді заңгер ретінде оны бір жақта қарамай, азаматтардың шағымының негізінде Дианаға кәдімгі сот алды претензиямен шыққан болатынбыз. Диана да бізге кері байланысқа шығып өзінің дәлелдерін келтіріп жатыр. Енді бұл жерде енді әлі шешілген еш мәселе жоқ, бірақ Диана ханыммен өзінің айтар ақиқатын, айтар дүнием бар болған дегеннен Алматыда жолығып отырмыз. Бұл жерде енді кәсіп бизнес болғаннан кейін түрлі тұстары бар, сонымен қатар осы Қытаймен бизнес қазіргі таңда үлкен ауқымда болғаннан кейін бұл жерде де ірі алаяқтар бар, соның құрығына түстім деп отыр. Енді ол мәселесін зерттейтін боламыз. Енді қандай да бір Хан Тревелге қатысты болса, Дианаға қатысты болса, қандай шағымдарыңыз болса хабарласыңыздар. Менің жеке нөміріме осы жерде талқылайық. Енді Дианаға бір риза болып отқаным, қашпай, ешқандай жауапкершіліктен қашпай айтқан кезде алдымызға келіп отыр. Хабарласыңыздар. Шағымданушы Ұлдана Данылбаева осы кездесуден кейін адвокатым өзгеріп шыға келді, арыз жазудан да бас тартты дейді. Жұмысы жүрмей жатыр екен ғой, күте тұрсаңдаршы, дәл Диананың сөзін сөйлеп кетті. Диана бізге не деп айтады? Әні берем, міні берем, дәл сөйтіп айтып кетті. Сабырмен шыдасаңдаршы, енді не істейсіңдер, жыл баласыңдар ма, берем деп отыр ғой. Диананың сөзін сөйлеп кеткесін бізде үндемей қойдық қой, чот осын ойладық, мына Диана мынаған мәзе беріп қойды ма деп. Біраз уақыттан кейін Диана Тұраш заңгерді Дубайға апарды деген қауесет пайда болып, Ұлдана Данылбаеваның күдігі еселене түскен. Көреміздің түсіру тобы ақпараттың рас өтірігін тексеру үшін Дианамен жұмыс істеген қызметкерге хабарласты. Диананың қорғаушысы болады Нұрсұлтан мырза. Там Китайдан жаңағыдай нелер алынады ғой? Тауарлар. Тауарлар алынады, иә. Сол тауарларға байланысты шыққан Ұлдана ханым, там солардың барлығымен негізі бірінші Ұлдана ханым Нұрсұлтан мырзаны жалдайды, бірақ Нұрсұлтан мырза Диана ханымға өтіп кетеді. Мен куәгермін. Диана Нұрсұлтанды Дубайға апарды деген рас па? Иә. Олар своим ходом өздері жүрді, но своим ходом өздері жүрді, но билет, там ваучер барлығын Диана алып берді. И екеуінің арасында там сондай не болды. Сол сен типа Дубайға алып барасың, мен саған ақша төлемеймін, сен мені қорғап шығасың деген сияқты ғой жаңағы. Оны сіз өзіңіз көрдіңіз, иә? Иә, көрдім. Диана бұл жайлы не айтты сізге? Қандай да бір тапсырма беріп пе еді Нұрсұлтан Орынбекке байланысты? Нұрсұлтан Орынбекке байланысты маған тапсырма берген жоқ, но Нұрсұлтан мырзаны мен өз көзіммен Миллениум Плейс Альбасты көрдім. Мен сол жерде алдым өзім. Билет ваучерлерін Диананың счетынан берді. Гостиница тоже. Ваучер деген ол гостиницаның несі ғой, 6 күнге арналған. Бірақ танымал заңгер бұның бәрін жоққа шығарды. Сондықтан Астанада жүрген Нұрсұлтан Орынбекпен жолығып, шындығын білуге талпындық. Мен сол осы деланы алып бастағаннан бір жарым ай өткеннен кейін Дубайға бардым. Бірақ біз оны қыста алдын ала кәдімгі отбасымызбен, достарымызбен жоспарлап болған демалысымыз болатын. Ол енді мен кейін сұраймын ғой, бұл қауесет қайдан шығып жатыр деп. Сіздердің емес, оны алдында естідім, қаяқтан шығып жатыр дегенде осындай сізді бір көріпті дейді да. Яғни бұрын сол Диана Тұрашпен жұмыс істеген бір кісі сізді көріпті,
көргеннен кейін жазыпты дейді да мен алып бардым деп мен көрген үшін мен жаңағы тұрашын алғаным туралы ешқандай дәлелді құжаттары жоқ дәйексіз мені айыптап отыр ғой бұл жерде мен олардың өздеріне де ескерттім егер де қандай да бір маған жала жабылып нұқсан келтіретін болатын болса мен сотқа арызданамын дедім ол кісілерге де анықтай келе мен көрген үшін олар айтып жатыр екен бұл өздеріңіз айтып тұрғандай кәдімгі жаңағы сұрақ ресми хаттағыдай қауесет өзара адамдардың топшылауынан шыққан дүние деп есептеймін сондықтан енді бұл жерден ешқандай мен негіз көріп тұрған жоқпын айыптауларынан сондықтан да енді бұны жоққа шығарамын сонымен заңгер сіздікі ме әлде Диананікі ма не болып кетті білмедім ғой сол мен Бағдат мырзадан сұрайыншы сіздің шәкіртіңіз ғой енді айтыңызшы дұрыс емес неге ұстаз мен айтып жіберсем болады ма жоқ жоқ ұстаз айтсын жоқ маған қойды мен жауап берейін айтыңызшы сұрақты қайталашы қане біліп тұрсыз сұрақты ойланбаңыз айтыңыз неге дедім адал болмады бұл жерде адал болмады адалдылық жоқ бұл жерде былай ғой қараңызшы ең бірінші айналып келеміз де шарт келеміз сол жаңа нұрсұлтанбет ана заңгер сонымен шартқа отырдыңыздар ма шартқа отырамыз деді удостоверениеңізді жіберіңіз деді шарт келген мен удостоверениемді жібердім шарттан бөлек бұл жерде болған жоқ договор сосын мен сұрадым нұрсұлтан мырза сіз бізге договорға отырамыз ғой между собой соны жібермедіңіз ғой деп едім мен сізге оны мен алматыдамын сіз шымкенттесіз қалай мен сізге жіберемін оны деді енді қараңыз шарт жоқ тағы да аласыздар заңгерге ақша аударасыздар уже заңсыз негізі айтайын факт алаяқтық бірақ енді оны неге нұрсұлтан әдейі оны азаматтас қылып жіберіп тұр да нұрсұлтан да сөйтіп тұр ма жоқ нұрсұлтан енді қолхат беріп тұр қолхат алғаннан кейін азаматтық болып кетеді да ол иә нұрсұлтан оны біліп тұр бірақ біле тұра азаматтық іске итеріп тұр да оны иә сол жағынанұрсұлтанның әрекеті жазсаңдар қылмыстық іс қозғалмайды азаматтыққа жазыңдар эсшлеріңді бердім де мен жазып беремін ол негізі сізге қатысты әрекетте факті бар еді қылмыстық бірақ енді оны расписка жаздырып азаматтық қылып жатыр да иә нұрсұлтан мен қазір ше мынандаймын да мен нұрсұлтанға сабақ бердім ғой сабақ бердім ол жақсы оқыды сабақты ше ол заңды жақсы біледі негізі просто мына жерде қолхат алғаны міне әріптесім айтып отыр ғой дұрыс емес өйткені біз заңгерлер алаяқтыққа алдандық бүйттік сөйттік деп келеді ғой алаяқпен кездескен кезде өмірі одан қолхат алмайсың ғой өмірі нет өйткені ол сені ұйықтатады ертең ауырып қалып түрлі сылтауларды айтып отыр ғой міне мен соны сұрадым ғой нұрсұлтан мырза мынау қолхатты мен жазсам заявление сенің қолыңда қолхат бар екен бар азаматтыққа бар деп айтады дедім мына қолхатты алып мен үйге рамкеге іліп қоямын сөйтіп қарап отырамын ба десем иә деді басқа ештеңе істей алмайсың деді бүгін бізге осы кісі хабарласып кім кісі нұрсұлтан иә сіздерге жалған ақпарат бергендеріңіз үшін үстеріңізден арыз жазамын деді маған жазыңыз дедім жалпы сіздер айттыңыздар ма біз көремізге бара жатырық деп білді бәрі біліп тұр ғой бізде чат бар чатта жаңағыдай дианадан мен сіздің ісіңізден бас тартсам адамдар бар менің ақшамды қайтара салыңызшы деп мен жаздым группаға мен көреміз бағдарламасына барып сол жақтан шешімін табармын деп едім бірден ешкіме шықты да мен сіздің ақшаңызды қайтарамын деді оның алдында қайтармай жүрген нұрсұлтан сіздерге арыз жазамын деді ғой иә бүгін айтты бүгіннен бастап сіздердің құқықтарыңызды білесіздер ме кім қорғайды мәссаған оның ұстазы Бағдат Амандосұлы қорғайды бұл өмір иә ал полиция департаменті не дейді Шымкент қалалық экранға зер салыңыздаршы Данлыбаеваның арызында көрсетілген жайт азаматтық құқықтық қарым қатынас ретінде азаматтық түрде сотта қаралуға жататын болғандықтан арыз Қазақстан Республикасы Қылмыстық процестік кодексінің 179-шы бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеп тексеру бірыңғай тізіліміне тіркеуге жатпайтыны назарға алынып қараусыз қалдырылған міне бағанан бері айтылып жатқан ақпарат осы еді сонымен бұл жерде қазір студияға келіп отырғаны 4 алданушы адам бірақ студиядан тыс қаншама қараша халық бар және осы бағдарламаны көріп отырған көрермендердің арасында әгәрәки алданып қалған адамдар болса дереу редакция нөміріне хабарласыңыздар бізге бір жұдырыққа жұмылу керек дұрыс қой Бағдат мырза дұрыс өте дұрыс әрине дұрыс сонымен бұл істі біз Бағдат Амандосұлы мен Нұрболат Ибраев сізге табыстаймыз келістік қой бәке иә иә бұл өмір бар ғой сені көтереді етпетіңнен жерге түсірген кезде бар ғой оңбай түседі екенсің да және күтпеген соққылар болады екен да мен сізге былай деп айтайын тура биде туған жоқ туғанды биде иман жоқ ал сіз қазақтың тура бисіз бүгінге осы сіздермен болған көреміз мен Руслан Өтепбай өте абай болыңыздар
Бағдарламадан соң алданғандардың ісін білікті заңгер Бағдат Амандосұлы мен Нұрболат Ибраев өз мойындарына алды. Көрімізің кенесі бөлмесінде алдағы жоспарларын талқылап, келіншектерге сенім қат жаздырды. Пайымдауымызша, бұл жерде қылмыстық кодекстің 190-шы бабы, яғни алаяқтық құқық бұзушылықтарының белгілері бар екені айқын көрінді. Сол орайда көреміз бағдарламасы аясында полицияға біздің тарапымыздан тиісті түрде арыз түседі. Қылмыстық жауапкершілікке тарту жөнінде талап қойылады. Және оны жан-жақты объективті толық арызда көрсетілген уәждерді қарап тексеруді талап ететін боламыз. Бұл жерде біз енді полиция қызметкерлерінің әрекетіне қатысты біз бақылауда боламыз. Яғни олардың әрекеттері егер де заңсыз қысқартып жіберетін болса, немесе дұрыс тиісті түрде өз функционалдық міндеттерін атқармайтын болса, яғни қылмыстық процессуалдық кодекстің 24-ші бабына сәйкес олар объективті жан-жақты түрде сотқа дейін тергеп-тексеруді анықтауға және оны тексеруге міндетті. Бүгіннен бастап Қазақстаннан гөрі шетелде жиі төбе көрсететін Хан Тревелдің басшыларына қатысты іс көреміздің жіті бақылауында болады.